Сәлеметсіздер ме? Бүгін қамыры жұқа әрі жұмсақ пицца жасайтын боламыз. Ол үшін 140 мг су, 200 г жоғарғы сорт ұн, шай қасықтың 1/3 бөлігіндей тұз, 1 үлкен қасық ашытқы, 1 жарты қасық қамыр пісіретін ұнтақ және 2 қасық шімішкі майды қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Біркелкі масса шығамын дегенше қамырды жақсылап илейміз. Енді қамырды жұқа әрі домалақ күлше ретінде жайып алу қажет. Қамырдың үстіне 1 қасық кетчуп пен 1 қасық майонезді қосып, екеуін араластырып, қамырдың бетіне біркелкі етіп жағамыз. Пицца әзірлегенде пиццаның қамырына өте үлкен назар аударыңыз. Қамыры дұрыс шығу қажет. Сырды теркіден өткізіп, пиццаға дайындаған қамырдың үстіне жайыңыз. Одан кейін қызанақты осылай домалақ қылып турап алып үстіне қоясыз. Соңынан осылай колбасаны турап үстінен себіңіз. Алдын ала қыздырылған пештің ішіне 15 минутқа 180 градуспен алып тастап пісіру қажет. Содан кейін тағы да алып үстіне сыр сеуіп 1-2 минутқа пешке алып тастап жақындарыңызға ұсына аласыз. Сіздерге ас болсын. Пицца өте дәмді шыққан. Қамыры өте жұмсақ және жұп-жұқа. Менімен бірге тамақ жасап үйреніңіздер. Сіздермен бірге болған Гүлфайрус.